Жаңөзенде 5 жыл бұрын басталған медициналық орталықтың құрылысы қайта жалғасады. Қазір ғимараттың 60% аяқталған. Облыс әкімі нысанға барып, сметалық құжаттарға енгізілген өзгерістермен танысты. Әріптесімнің бейнесюжетінде толығырақ. Қаладағы мұнай мекемесі бастаған емхананың жаңа жоспары бойынша 190 орынға шақталған. 8 бөлім болады. Так, сонымен мына приемный покой бір бөлек. Кардиохирургия, хирургическое отделение 35 орын. Сосын қанша? Кардиология 25 орын. Солай ма? Иә. Бәрі өз жазылып тұр, мына екінші этаж хирургический мына жақта. Адер блогы мен лифт мына жерде мына. Пассажирский лифт, екі каталка сидят, но полностью. Оның үстінде мына травматологическое отделение. И мына жағы бір гинекологическое отделение. Төртінші этаж адер блог мына жақта. Мына лифт пен и реанимация. Бұрын бұл емхана 50 адамға шақтал, бір ауысымда 450 адамды қабылдауға қауқарлы деп есептелген. Оның ішінде 20-сы жаңағындай амбулаторный дневной, 30-сы стационарный. Бұл арналған. Сосын 2015 жылы жаңа мұнайдың нарық кезеңіне түсуіне байланысты бұл консервацияға қойылды. Бүгінгі таңда енді осы уақытқа дейін жұмсалған қаржысы 1,3 млрд болды. Контуры жабылды. Полны жағы стенаны тұрып көтеріліп, терезелер жабылып, ішінде атапетін системалары аяқталып, енді құрылыс жағынан айтатын болса премьеріне строительный часы зданияның 60%-ті бітіп тұр. Ғимараттар алған облыс әкімі құрылысты бір ай ішінде жалғастырып, мұнай мекемесіне қалған қаражатты игеруді тапсырды. Себебі жаңа жоспар бойынша тағы ақша бөліну керек. Может быть, там другие какие-то схемы. Пути решения всегда можно найти. Так что ищите, сколько времени нужно. Так, полностью где-то недели 2-3. Недели 2-3, давайте, 2 недели. Что-то слишком много. Осылайша медициналық орталықтың құрылысы қайта жалғасатын болды. Бөлінген қаражат толық игеріліп, 2020 жылдың аяғына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Әйгерім Ашықбаева, Әйгерім Иманбаева, Каспий ақпарат.